Несібесін несе жұтып, жүйкесі жұқарып жүрген жұрттың жасы ұзақ болсын деймі әйтеуір, жоғардағы жанашырлар төмендегі елді жиі күлдіретін болды. Осы аптада еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Біржан Нұрымбетов 15 бала тапқан анаға 159 мың теңге жәрдемақы беріледі деп желіні ту еткізді. Армысыздар, Жетісуда желі кезеді. Күншіл, міншіл, сыншыл дейтін әр қазақтың үш жұртына қазір 4-ші жұрт қосылған. Ол желідегі жұрт. Қиыс кеткенді қағып салып, қателескенді қалт жібермейтін жүйкесіне тисе, жолындағысын қолындағы құрылғысы арқылы желіге жариялап жіберіп, кез келгенді шенімен шапанына да, абырой атағына да қарамай жүндей түтіп жібереді. Осы аптада желінің беті жазарман ағайынның гугу әңгімесі мен дуду күлкісіне толып кетті. Оған себеп еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Біржан Нұрымбетов мырзаның көп балалы отбасыларға берілетін мемлекеттік жәрдемақыға қатысты жасаған қызықты мәлімдемесі болды. Теперь на 8 детей не 74, а 85 порядка тысяч, на 9 детей 96, на 10 106 и на 15 детей 159 тысяч выходит. Тоже по 10 600 на каждого ребенка дальше добавляют. Даригул Бекнусхаева. Отанында жүріп отауы жоқ жастар 15 бала қайдан тапсын. Кішкене ойланбайсыңдар ма? Жалдамалы пәтер іздеп жүрген қаладағы уақыты зымырап өтіп жатыр. Оны ойлайтын үкімет бар ма? Әрең тапқан пәтер қожайыны қанша балаң бар деп сұрайды. Үш десең бітті, сен үшін ол есік жабық. Жастар тұрмысқа шығуға да қорқады қазір. Шулап жүрген аналарды көргенде. Хакім Абайдың кейде ызадан да күлем дейтіні осындай да айтылса керек. Бала санын 5-тен асырса, бөркін аспанға тататын бүгінгі қазаққа 15 бала тапта 159 мың теңге жәрдемақы ал деген жанашыр министрдің бұл сөзі сатып алда ұтып ал дейтін сауда үйлерінің жарнамасы сияқты естіледі екен. Ресми ақпарға сүйенсек, елімізде 7-не одан да көп баласы бар 2451 отбасы тіркеуде тұр. Жаңа жылдан бастап 4 баламен 7 балаға дейін 42500 теңге мен 74400 теңге аралығында тағайындалған әлеуметтік көмекті 15 бала өсіріп отырғандар үшін өзгерткеніміз әділеттілік деген министр мырзаның мәлімдемесі желіде қызу талқыға түсті. Енді біз мына өңірлерге барғанда да мысалы бір көп балалы ана бар. Менде 12 балам бар дейді. Кәмілет жасқа толмаған. Нағып маған 7 балалы кісімен де бірдей 74 мың дейді де. Сондықтан біз оны ақыры біз көп балалы аналарға дейді де, соны бір әділетті болу керек шығар. Енді ең көбі жа 15 баламен тоқтадық. Бізде бір ғана жалғыз семья бар екен. Солтүстік Қазақстанда кәмілет жасқа толмаған 15 баласы. Жаннат Әбілхантегі, қазіргі уақытта 15 баланы қалай кім табады? Жегендері ішкендері химикат, кигендері резина, баспанасыз, жұмыссыз, дәрі-дәрмек қымбат. Жол ақысы қымбат, қоғамдық көліктер қала маңында қатынаспайды. Осындай түйткілдер шешілмей жатып, жатпай тұрмай бала тап дегендей ынталандырулары ма? Риза Тұрдақынқызы, жоғарыдағылар бізді не күлкіден өлтіреді, не күлдіру арқылы өмірімізді ұзартқысы келеді. Өзгеріс қуанар, аналар 15 бала табам дегенше бұл заң тағы өзгеріп кетеді ғой. Біздің биліктің әйтеу ойлап таппайтыны жоқ. Былтыр 21 мыңнан береміз деп мотивация беріп, ақыры ол сирек ұйымшақтанып кетті. Енді бұл да Қазақстан 2020, Қазақстан 2050 деген бағдарламалар сияқты болмаса болды. Жақындай берсең ұзата салат бағдарламаны. Ал мықты болсаң қуып жетіп көр. 15 балада сол сияқты болмаса болды. Жақындағанда енді 20 балаға жеткізсең тошына 200 мың аласың деп. Естісеңіздер, кәмелетке толмаған әдепті ұл мен әдемі қыз өсіріп отырған әлеуметке әділетті министрдің тағайындаған атаулы көмегі осы. Көн мейлі, көнбе мейлі, әр балаға 10600 теңгеден. Оны да жергілікті атқарушы орган өкілдері қораңды қопарып, үйіңді тінтіп, жағдайыңды қарап, тауығыңды санап, кірісің мен шығысыңды есептеп, екшеп барып, бірақ береді. Қарапайым логикаға салсақ, мемлекет беретін жәрдемақыға жетем деп, жетеуін жетелеп, сегізін сүйрелеп жүргенде, балаңның алды кәмелеттік жасқа жетіп, өзің зейнеттік жасқа өтіп, қаусап қалмасыңа кім кепіл? Желіде мұны да айтып, мұң шаққандар көптеп кездеседі. Әйел деген қырық жаны бар деген рас қой. Еркектер өзі анау жан сыр келеді да бізді бір машинка деп ойлай ма? Бізді бар ғой, инкубатор машинкалар деп ойлайды ғой деп, ана тауық жұмыртқа туа беретін инкубаторлар бар ғой, сондай деп ойлайтын болу керек. Біреу еміз адам қып тұрғызам деген, екіншісін еміз адам қып тұрғызам деген арасына 3-4 жылдан керек қой. Ана бала ауырады, ананың бойында витамин жоқ,
150 000-ға жетеміз дегенше не боламыз? Тісте жоқ мына. Бірінші балаң атын ұмытып қалып жатсың кім екен? Кішкен логикаға салу керек қой. Алдыңғылар кәмелеттік жасқа толып, толмаған болса өзіңнің крышасы кетіп қатырасыздар. Айгүл Жұмаділ, билікке құлақ қағыз. 63 жасқа дейін 15 бала туып үлгермейміз. Зейнетақы жасын 73-ке ұзартыңыздар, тым болмаса. Жазира Бегала, мына заманда 159 000 теңге 15 баланы асырауға жете ме? 15 бала өспей ме? Нәски бәтінке кимей ме? Шашы өсіп, дәрі-дәрмек ішпей ме? Ең бастысы, қанша бөлмелі үй керек? Осы біздің билік бір жобаны ойлап тапса, ар жағынан жұртты сенделтіп жіберетін проблемасы да қылтиып тұрады. Ана мен балаға қамқор болып, қол үшін созу әр мемлекеттің борышы. Алайда 16 000-нан аспайтын жергөкпұл мен 11 000-ға жетпейтін жәрдемақыға қай жыртығымызды жамаймыз деген жалпақ елді жоғарыдағылардың ұсынған 159 000 теңгесі жұбат алмады. Бір жылдан бері жырға айналған, алуы мыңға айналған атаулы әлеуметтік көмектің қиындығы қызыл тілі қиып түсер қылыштай айтыс ақындарының аузында да өлең болып өрілген еді. Бірақ бұл бұйырмайды ау тақырына. Сенбесем құлағын сал ақылына. Көп балалы болу да қиын қазір. Көбейсін десектердің сапымына. Бір үйде 15 бала қол, 15 адам қолып жатса қалайша жақындайсың жақыныңа. Өкіметтен беретін жәрдемақы болмайтын аналарға татымада. Көп балаға бергені 10 000 теңге осы менің сыймайдау ақылыма. Осыны көріп тұрып қайта-қайта күдігіңді ұяласын қатыныңа дейді. Назия Жаямергенқызы, ана мен балаға жағдай. Министр 15 бала туған әйелге үкімет 159 000 теңге береді депті. Кімді мазақ қылғаны белгісіз. Бұған дейін мемлекеттен көп балалы ана ретінде 4 балама 10 500 теңге алатынмын. Биыл қаңтардан бастап 43 000 теңгеге өсті. Шүкір, рахмет. Бірақ сол қаржыға қарап отырсақ аштан өлер едік. Меніңше, мемлекет 4 баладан бастап емес, 1 баладан бастап беруі керек жәрдемақыны. Өйткені әр сәби өзінің ризығын туғаннан бастап алуға хақылы. Тамақ, зат күннен күнге қымбаттап барады. Баланың тамағы, киімі оны қыдырту, ой өрісі дамысын деп түрлі орталықтарға, үйірмелерге апару, қырғын ақша ғой. Сонда 43 000 теңге бір балаға әрең жетіреді. Қазақстанда мұнай мен газ, түрлі жер асты, жер үсті байлықтары көп. Адамдардан неге аяйды? Берсін, жағдай жасасын әр азаматқа. Әр баланың ішіп жеміне жетпейтін айлықты айтып, жердің асты үстін қопарып байлықты айтып, бар ашуын желіге төккен аналардың пікірін оқып отырып, алтын сандықтың үстінде жалаң бұт отырмыз деген шерағаңның Камал Смайловқа жазған жауап хаты еріксіз ой қоралады екен. Ал қақпағында құлып болмағасын сандықтағы байлықта сарқылып бара жатқан сыңайлы. Оны күні кеше ғана премьер-министр Асқар Мамин мырзаның аузынан да естіп қалдық. Теңіздің тамшысын талғажау өткен көп балалы аналар мен тұрмысы төмен отбасылардың жәрдемақысына қатысты көтерілген желдегі жел басылар емес. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің тағы бір айтқаны, атаулы әлеуметтік көмекке енген жаңа өзгеріс жыл басында жер-жерді аралап келген депутаттардың ұсынысы бекіткен заңы. Ал мәжілісте отырған қалаулылардың бұл мәселеге деген жауабы мынадай болды. 159 000 теңге балаға деген мәселе біздің мәжілісте қаралып жатқан жоқ. Бірінші айтайын дегеніміз. Ол оны министрлікте болып жатыр. Бізде бұндай қаралған жоқпыз. Ол министрлікте отыр. Одан кейін екінші, ол қаншалық жетеді, жетпейді деген мәселеде қазір мен нақты мен айтамын. 159 000 бала. 15 балаға. 15 балаға. Бірақ әрине ол аз. Қазіргі таңда ол аз. Өзі кез келген нәрсені салыстырмалы түрде қараңыздаршы. Басқа мемлекеттер осындай беріп жатыр ма? Өзбекстанда, Қырғызстанда, Молдавияда тап осындай нәрсе бар ма? Айтыңызшы. Бекболат мырзаның сұрағына әлемді шарлап жауап іздеп көрейік. Мысалы, Араб әмірліктерінде дүниеге келген әрбір сәбидің шотына 150 000 доллар салынып, әлемнің кез келген елінде тегін оқуға жеңілдіктер қарастырылса, Кувейтте кәмелет жасына толмаған әрбір балаға ай сайын 170 доллардан төлеп отырады екен.
Ал Австралияда көп бала тапқан сайын аналар ақшаны да көптеп алатын көрінеді. Әр босанғанына бір реттік сыйақы ретінде 3000 ақш долларын беретін елде үшем мен төртемдер дүниеге келсе, жыл сайын сол қаражат балалардың 16 жасына дейін төленіп тұратынын айта кетейік. Іргеміздегі қырғыз, өзбек ағайындармен салыстырғанда жәрдемақының жер мен көктей айырмашылығы бар ғой дейтіндер біздегі қымбатшылықты қаперден шығармас екен. Ана капиталын жолға қойып, жәрдемақының пулын өсіріп, жобаның жылын ұзартқан көршімізге де күні кеше ғана қызыға қарап таңданғанымыз соншалық таңдайымыз тақылдап кетіп еді. Нам необходимо поддержать молодых людей, тех, кто начинает семейную жизнь и уверен, мечтает о детях. В этой связи хотел бы предложить новые, дополнительные решения по материнскому капиталу, которые также должны вступить в силу с 1 января 2020 года. Уже при рождении первенца семья получит право на материнский капитал в его сегодняшнем объеме. После индексации с января 2020 года это 466 617 рублей. Именно столько до сих пор полагалось при рождении второго или последующего ребенка. Но считаю, что в современных условиях и этого мало. Предлагаю увеличить материнский капитал еще на 150 тысяч рублей. Право на эти выплаты. Право на эти дополнительные средства к материнскому капиталу семья получит при рождении уже второго ребенка. Таким образом, общий размер материнского капитала для семьи с двумя детьми составит 616 617 рублей. Халима Тәжіқұлы, Путин ағай әр балаға 2 миллион тенге берем дейді. Омбыбек деген бөпе тауып алсақ, шытырлатып 10 миллион санап отырады екенбіз ғой. Ресейге көшеміз бе? Асхат Хасенғали, Путин бүгінгі жолдауында ана капиталын бірінші баладан бастап беретінін айтты. Ол шамамен 2,8 миллион тенге. Ал екінші бала өмірге келсе, 3,8 миллион тенге бір мәрте беріледі. Біздегіні қарасам, жалып кеттім. Сразу оқып отырған мақаламды жалып тастадым. Қазақстан расымен демографияны көтеруді ойласа, нақты осындай қадамдарға бару керек. Менің ойымша, әр туылған балаға миллионнан бір рет төлейтін болса, онда сөзсіз бұл демографияға оң әсерін береді. Қазақстанның дамымай жатуының басты себебі халық санының тым аз болуы. Кемі 45-50 миллион болса, онда экономика үлкен серпінмен дамитын еді деп ойлаймын. Ол үшін нақты қадамдар, мотивациялар берілуі керек. Елнора Жәлімбет, әрбір жаңа туған нәрестеге Белоруссияда 1500, Ресейде 3500 доллар төленсе, Украинада бірінші балаға 3,5, екінші балаға 5000, үшінші және одан кейінгі балаларға 14000 доллар жәрдемақы беріледі. Ал Қазақстанда бір реттік жүргек бұл 330 доллар. 1990 жылдардан бері өзбектер 46, қырғыздар 30%-ға өссе, Қазақстан халқы 3,8%-ға ғана өскен. Ал Шерхан Мұртаза қазақтың байлығымен 1 миллиард халықты асырауға болады деген еді. Өзгені мақтап, өзін даттағаннан дәрежесі көтеріліп, абыройы асқақтап кетпейтінін жұртта жақсы біледі. Тек жоғарыдағы шенділердің шешенсіген сөздері мен көсемсіген ойларынан шыққан санаға сыймайтын сандар көңіліне тиген соң жан айқайын желіге төгіп, жеңілдеп қалатты. Бір қозысы туса, бір түп жусаны артық шығатын елдің ұрпағының несібесін Тәңір береді. Қуанса, ана мен бала қуансын. Желіде жүздескенше, ойланып жазыңыздар, ой салып жазыңыздар, ағай. I'm not going to do that.